Алматы облысының Көксу ауданындағы су қоймаларының бірінде балық аулаудан қызықты жарыс өтті. Оған Алматы қаласы мен Жетісу өңірінің әр аймағынан жиналған 20-дан астам әуесқой балықшылар қатысты. Олардың айтуынша, бұл да спорттық бәсеке, бірақ әсер өте мол. Қазір облыс орталығы Талдықорғанның өзінде әуесқой балықшылардың 18 қоғамдық ұйымы бар. Басты мақсат балық аулау емес, керісінше олардың өсіп-өнуіне жанашырлық жасау және табиғаттағы тепе-теңдік заңының сақталуына жағдай туғызуды насихаттау, дейді жарысты ұйымдастырушылар. Жарыс жеңімпаздары алдағы күндерде өтетін республикалық жарысқа жолдама алады. Бұл жердегі балық аулаудың ерекшелігі бізде жарысқа қатысушылар осы су қоймасындағы балықтарды жеммен қоректендіріп, балықтарын аулап, олардың санын көпшілігін өлшеп және салмақтарын өлшеп, қорытындысын, нәтижесін артынан шығаратын болады. Және ұстаған балықтарды қайтадан суға өзін жібереді.